Балалар жылына тарту, Жалағаш ауданындағы мәдениет ауылында оқушылардың жазғы демалысын тиімді өткізу мақсатында ауыл тәрбие ордасы атты іс-шара өтті. Тағылымды шараға Аманат партиясының аудандық филиалы ұйытқы болды. Бұл шараның басты мақсаты жазғы демалыстарын ата-әжелерінің жанында өткізуге келген балаларға нағыз қазақ ауылдың тыныс-тіршілігін көрсету, қала өміріне бейімделген балаларға ұлттық салт-дәстүрлерді үйретіп, еңбекке етене араластыру. Алдар балаларыңыз ба? Bu жақта біз көптеген нәрселерді үйрендік, бауырсақ пісіру, бауырсақтың қамырын жаю, жаңағы жүгерін езіп, оны талқан қылады, әрі қарай құрт істейді, сондайды көп нәрсені үйрендік. Ашытпа дайындау, айран пісу, құрт жаю бәрін көптеген нәрселерді үйрендік. Бұл жақта ұмыт болып жатқан көптеген нәрселер бар екен, біраз нәрселерді көрдік, біраз нәрселерді түйдік, қызықты. Енді атқа міну бәрін көрсетіп жатыр. Мәдениет ауылына біз осы түрлі ұлттық құндылықтарымызды, ұмытылып бара жатқан түрлі құндылықтарымызды насихаттау бағытында келіп отырмыз. Бұл жерде көптеген нәрселерді біліп, көріп, үйренуге болады. Бұл жердегі көптеген нәрселер олар жастарға түрлі үлгі болып табылады деп ойлаймын. Көбі пісу, нан жабу, диірмен тарту, ұршық иіру, құрақ құрауысында тұрмысқа қажетті тірлікті қыз балалар әжептәуір атқарса, қамшы өріп, ат әбзелдерін дайындау, ләңгі тебу, орақ және шалғымен жоңышқа ору сияқты еңбек тармақтарын ер балалар ширақ орындады. Ауылдың дүниесі қазіргі таңда шынымен ұмытылып бара жатыр. Ұлттық спорттарымыз, ләңгі тебу, өзіміздің ұлттық ойынымыз, өзім үйренгенім, мысалы, ләңгі тебу екен. Ең жақсы спорттың түрі бұл гимнастика, бүкіл денені қозғалады, аяқтың бұлшықеттері жақсарады дегендей. Оны бірінші қойдың терісін жасайды екен, білгенім қойдың терісі ешкім терісінен болмай қалады деген. Оны да қойдың терісінде ұшып кетпес үшін, жел болған кезде ұшып кетпес үшін салмағын, қалыңдығын жасауға деген. Одан кейін қорғасын құйып, ортасын тесіп, сыммен байлау керек. Осындай шаралар көп болса екен деймін. Ата-аналардың пікірінше қолға алынған осынау шара расымен де балаларға үлкен пайдасын тигізері сөзсіз. Шара арқылы олардың ойлау қабілеті дамып, қоршаған ортамен байланысы нығая түседі. Сондай-ақ ауыл халқының өмірін өз бастарынан өткізудің арқасында дастархандағы ет пен нанның, сүт пен майдың, құрт пен сүзбенің қадірін біледі. Бұл өз кезегінде еңбек пен оның нәтижесін ұғынуға жасалған керемет іс-шара, дейді ата-аналар. Қазір жастардың бәрі мына жүн сабауды енді үйреніп жатыр. Біле бермейді, біз ең соңғы неміз біз енді. Біз көрдік аналарымыздан жүн сабадық. Өз басым бірнеше текемет киіз бастым. Сөйтіп қара шүйдің үстін жаптым киізбенен. Сосын мына сабаймыз, онан кейін шабақтаймыз. Қойдың жүнінен жасалады киіз, қойдың жүнінен. Сосын бұны кәдімгідей жаңағы неғып алып, ұршыққа иіріп, жіп жасаймыз. Жіп жасап болғаннан кейін оны кәдімгі нәски тоқимыз. Біз енді осы балаларға, жастарға, өзімізден кейінгі ұрпақтарға соның бәрін үйретіп көрсетуіміз керек. Балалар қазір көп жағдайда мынау ұялы телефондарға тәуелді болып қалды ғой. Енді жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, куә болдыңыздар. Балалардың бірде бірі ұялы телефонмен ойнап отырған жоқ. Мына көрсетіліп жатқан еңбек үрдісіне қызығушылық бар екен. Оқушылар осындай шаралардың көптеп өткізілуінде жаңа келіп маған өтініш айтып жатыр. Бұл дегеніміз балалардың өткен тарихқа деген қызығушылықтары бар екеніне көз жеткізуге болады. Тапсырманы орындау барысында оқушылар ауылдағы өмірлерін бейне камераға және фотоаппаратқа түсіріп, ерекше көңіл күйде болды. Сол арқылы балалар қаланың қарбалас өмірінен ауылдың тәтті тірлігі анағұрлым жанға жақын екендігін сезінді. Дәулет Сағит, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.